Kazakhstan. Spor jankerlere. Bugünkü keşten en bastı jekpe-jekin tamaşalauğa dayınsızlar mı? Şenzay. Ардақ міне негізгі жекпе-жекке де келіп жеттік қой. Енді осы күннің тұжырымы бойынша әлем чемпионы атағын сарапқа салу идеясын сіздер сол федерацияға өздеріңіз ұсындыңыздар ма сонда? Жоқ, біз өзіміз ұсынғанымыз жоқ. Өйткені күнфай тұжырымында бүгінгі Қазбектің қарсыластары және де осы бейбіттің қарсыластары бейбіт өздері осы жігіттердің барлығы біз 1.5 жыл болды Кунфай тұжырымымен бірге жұмыс істеп жүргенімізге әлемнің әрбір елдеріне барып жігіттер өздерінің бақтарын сынап жеңімпаз болып жүрген жігіттер Кунфай тұжырымындағы бүгінгі әлем чемпионы атағын сарапқа салуға олардың рейтингілері келіп тұрды сондықтан оны белгілеген сол Кунфай тұжырымының басшылықтары Және бұл жерде өздеріңіз көріп отырғандай, әлсіз жігіттер келген жоқ, өте мықты, әр елдің өкілі қосқан үмітін ақтайтын жігіттердің барлығы осы біздің жарысымызда. Үлкен халықаралық деңгейде жарыс өтіп жатыр. Төрешілердің барлығы халықаралық деңгейдегі әлемнің әр түкпірінен келген төрешілер. Мінекей Бразилиядан келген Бруно Аморим бүгін кештің басты жекпе-жегі. Шаршылаңға шақыруда. Я құрметті көрермендер, негізгі жекпе-жекке де келіп жеттік. Қазір бразилиялық Бруно Аморимнің ортаға шыққан сәтін көріп отырсыздар. Жалпы осы Бразилия елінде де біз негізі Бразилияны жағажай волейболы, волейбол және футболдан өте бір қарқынды мықты ел деп танимыз ғой. Бірақ соңғы жылда осы жекпе-жек түрлерінен де Бразилияның қарқыны өте күшейіп кеткендігін байқаймыз. Тіпті бұл өзінде әлем чемпиондары жеткілікті. Кезінде осы дәл осы балуаншылақтың төрінде Ардақ бауырымыз өзіңде осы бразилиялық жігітпен тең дәрежеде қырқысқаныңды жақсы білеміз. Ережесі жекпе-жек дегенде Бразилияны бөліп қарауға болмайды. Өйткені бүгінгі таңда ең алғаш ақшта өткен UFC тұжырымдарына 94 жылдары ең алғаш чемпион болған Ройс Грейсиді алып қарасақ, ағайынды Нагуэралары бар, Андерсон Силва мысалы. Әртүрлі өте көп Вандерлей Силваны айтуға болады, Прайдтың чемпиондары. Бұлар өте төбелеске жақын, сондай бір ерекше жаратылған халық деп айтуға болады. Онымен қатар бұларда бразилиялық джиу-джитсу өте жоғары деңгейде дамыған. Мәселен, Таиландта балалар жас кездерінен бастап муай-тай спортпен айналысса, бұларда жастайынан бастап жаңағы джиу-джитсумен айналысады. Сондықтан бұлар күрестің майын ішкен, әбден ысылған, соны жақсы меңгерген азаматтар болып табылады. Соның нәтижесі ретінде бүгінгі таңда әлемдегі әртүрлі тұжырымдарда өздерінің жеңістеріне жетіп, елдерін ережесіз жекпе-жектің әртүрлі тұжырымдарына Бразилияның бір табан жаңа шоқтығы биік екенін дәлелдеуде. Соның көрінісі ретінде бүгінгі таңда ең басты жекпе-жекке осы бразилиялық әлемнің ең мықты мемлекетінен таңдалуы бейбіттің қарсыласы ол дұрыс шешім деп қабылдаймыз. Мінекей еркелеп келе жатыр. Бруно өз-өзіне өте сенімді, денесі құрыштай. Қалай дегенде де енді Ардақ, біз осы бейбіттің жолына бүкіл тілегімізді төсеп жеңіске жетсек деген үлкен арманның жетегінде болып төсек артық айтқанымыз емес қой. Дегенмен де осы жарыстың алдында бейбіттің азап тіпті жарақаттанып қана емес мертігіп қалғанында былайғы жанкүйерлер онша біле бермейді ғой. Өте қиын жағдай болды. Біз енді бұл жекпе-жекке бір айдың көлемінде дайындалдық. Осы жекпе-жекке бір 10 күн уақыт қалған кезде бейбіт аяғын шытынатып сындырып алды және тобықтан төмен қарай аяғы шығып кеткен болатын. Сол жаттығу барысында ғой. Жаттығу барысында өте қатты соққы алды. 3 күн жатып қалды аяғынан жүре алмай. Аяғын салдырдық, гипстеттік, емдеттік. 3 күннен кейін келіп жаттығу залында отырып дайындалды. Соны қатты уайымдадық. Әрине бұл қалай болар екен деп. Бірақ жаңағы өзіңіз айтып өткендей, бас жарыста бөрік ішінде, қолсызда жеңіс ішінде кезіндегі біздің бабаларымыз ел шетін жау шапқан кезде
олар менің аяқ қолым сынған еді деп аянып қалған жоқ қой. Сондықтан бейбіт те осы жекпе-жекке рухани дайын болды. Ешқандай бір жеңіске жекпе-жекке шықпаймын деген ол тарапынан болған жоқ. Сондықтан біз намысты қолдан бермеуге аяғымызды жасырып, емдеп бұл жарысты біз қабыл алдық. Өйткені көрерменнің барлығы осы бейбіттің жекпе-жегін күтуде болғандықтан біз намысты қолдан бермей жарысқа аяғымыздың сынғанына қарамай шықтық. Ал енді осы бейбіттің аяғының жарақаты барын былайынша қарсыластардың ешқайсысына сездірген жоқсыздар ғой, иә? Әрине оны білдіруге болмайды ғой. Бөрі аштығын білдірмейді дегендей, иә, бізде өзіміздің кемшілігімізді, қиыншылығымызды, жарақатымызды білдірмеуіміз керек. Егер оны біліп қойған болса, ол тек қана соған ғана жұмыс істеп қалуы мүмкін. Тіпті қазір бейбіт бауырымның мінекей қазақи шапанмен шығып өзінің шашалаңға келе жатқан көрініс куәгері болып отырмыз. Бейбіттің шәкірттері қасында өзінің ағайларынан жеңіс күтуде. Енді бұл жерде жалпы жұрттың тілелес болуы бар да, туған бауырдың тілелес болуы бір бөлек қой. Ардақ, өзіңіз қандай сезімде болдыңыз жалпы осы бейбіт шығатын кезде? Бір іштегі бір қорқыныш болды ма жаңағы жарақатты біле тұрып қалай дегенде де? Оны мен тілмен айтып жеткізе алмаймын. Өйткені мен осы жекпе-жекте өзімді өзім жоғалтып алдым десем болады. Қайда жүргенімді, не істеп жүргенімді, өзімнің кім екенімді ұмытып қалдым. Екі күннен кейін барып өз өзіме келдім ғой. Өйткені туған бауырының жарысқа осындай додаға шығуы, осындай үлкен жарыстың ұйымдастырған кезде соны ұйытқы болып ұйымдастыруың үлкен жауапкершілік. Сондықтан енді менің жалпы уайымымды ешкімге бермей ақ қойсын дегім келеді. Тіпті бауырың шығып жатқан кезде тіпті өзің де шыққың келіп кетеді, көмектескің келеді, бірақ амал жоқ. Жекпе-жектің аты жекпе-жек. Әлемдік дода бейбіт те ер азамат қой. Сондықтан азамат болғаннан кейін өзінің намысын бермеу керек. Бәйгеде олар шауып келу керек деген тұжырымға ден қойдық. Бұл жерде бейбіттің қайсы аяғы жарақаттанған? Және ол былай сезікті түрде былай ештеңесі болған жоқ қой, бәрі таңылып? Екі аяғында орап шықты, бірақ сол аяғы бейбіттің жарақаттанған, сол аяғы. Мінекей Бразилияның әнұраны орындауда. Кунг-фай тұжырымының алтын белбеуі өздеріңізде көрсетілуде. Thank you.
шырастан аясы мөлдіреген, көміз күні нұр шашып елжіреген, ел таңбасы бетінде бедерлене, көк шалауым көгімді желбіреген. Қазақстан бүгінгі мүлде басқа, тынысы кең тәуелсіз үнде басқа, әнұраным ерекше естілгенде, құлақ түрі бар әлем тыңдамас па? Қазақстан Республикасынан мемлекеттік әнұраны. Just now was the national anthem of Brazil. And now, ladies and gentlemen, please rise. The national anthem of Kazakhstan. Сонымен құрметті көрермендер, екі елдің әнұраны қойналды, жарыстың барлық жарғысына сәйкес талаптар толық іске асты. Ендеше екі балуанның өнерін паш ететін сәт жақын. Тоя 175 сантиметр, салмағы 72 килограмм, қасал бұрышта Бруно! Fighting out of the red corner from Brazil, Jiu-Jitsu champion of the world, do Cotne Vermelho do Brasil, ladies and gentlemen, Bruno Armouri. Как бұрышта, Конолон Файт әлем чемпион атағының үміткері, және алтын белбеудің үміткері, әлем Файт клубының сарбазы, қазақтан мақтанышы, бейбіт мазара! Манхуа Шен шоусы цукы, 全场兴奋之源，是哈萨克斯坦的民族骄傲，也是当今哈萨克斯坦全国最负盛名的格斗明星。 Fighting out of the blue corner, ladies and gentlemen, enjoying the fight, the pride of Kazakhstan. Welcome, Benny Nazarov. Сонымен Бейбіт Назаров және Бруно Амарим, құрметті көрермендер, бүгінгі кештің ең мағыналы, ең мәртебесі жоғары, ең қызықты жекпе-жегі
назарларыңызға ұсынылады. Құрметті көрермендер, міне Қазақстан елінің өкілі Бразилия өкілімен сынға түседі. Бұл жерде ішінде де бір бармағымыз ішімізде екендігін жаңа сөз барысында айтып өттік. Яғни бейбіттің жарақаты барын ешкім білген жоқ. Ішінде де бейбіт бұл жерде ер қайратын басталды сонымен, құрметті көрермендер. Бруно Амарим бейбітке қарағанда сәл бойы ұзындау екендігін көріп отырсыздар. Дегенмен де бұл жерде қарсыластың тұлғасына немесе кейпіне қарайтын жағдай жоқ. Бейбіт бірден шабуылға көшті және оң қолының соққысы өте әдемі өтті, бірақ бразилиялық бұл сәтте ішке кіріп үлгерді. Амаримнің қапсыра ұстауына және қарсы әдіс қолдануына бейбіт мүмкіндік бере қоятын емес. Байқадыңыздар, міне екеуі қазір ит шығыс. Бүйірден оң қолмен соққы жұмсауға көшкен сәтте бейбіт те дәл сол әдісті қарсыласына қолдана бастады. Яғни бұл жерде екі спортшының аңдысқан сәті, аңдысқаннан бөлек екеуінің де қазір дәл осы сәтте бір біріне әдіс қолдануға тырысқан сәті. Бейбіт қазір байқағандарыңыздай өзінің оң жақ бүйірін оң қолымен толық жауып үлгерді. Өйткені Бруно Амарим бұл жерде тіземен соққы жұмсайтындай мүмкіндігі бар еді, ал қазір бейбіттің оң жақ бүйірін, сол жақ бүйірін қатты соққылармен төмпештеуде. Бейбіт жаңағыдай қарсыласына дәл соны қолданса қалай болар екен? Астына түсіп қалғаннан кейін кішкене күдігіміз ұлғая түсетіні рас, бірақ мұндай сәтте қазақтың бір жақсы сөзі бар: өліспей беріспейді деген сөз бар. Сондықтан да бейбіттің де бұл жерде намысын еркін ұстата қоймасы анық. Бейбіт міне бұл жерде желкеден соққы жұмсап жатқанын төреші бірден аңғарды, сондықтан да дереу ескерту жасады. Бейбіт өзінің артық кетіп жатқанын дәл түсініп қолымен кешірім сұрап та үлгерді. Демек бұл жерде біздің азаматтың қорқыныш жоқ деген сөз. Қандай жақсы, қазір тік көтеріп алуға тырысқанмен Амарим мүмкіндік берген жоқ. Дегенмен де бейбіттің қазіргі күші соншалықты жеткілікті екендігін осы бір сәттен де байқауға болады. Бір емес екі рет сытылуға тырысты, ендігі әрекеті қалай болады? Қазір қапсыра құшақтап бразилиялықтың денесін өзіне жапсырып ұстап алды. Бейбіт бұл ешқандай да соққы жасауға мүмкіндік бермейді. Бразилиялық қазір соққы жұмсауға тырысқанмен бұл соққылардың ешқандай да күші жоқ. Көрдіңіз бе, бейбіт екі жаққа кезек жалтарып соққы жасатып жатқан жоқ. Ұрғызба деген ақылды команданы дәл орындап жатыр. Ал бұл жерде Амаримнің де тәжірибесі өте зор екендігін байқап отырмыз. Бейбіт қанша бұлқынса да ол жұмысынан босататын емес. Бейбіт қазір созыла көтеріліп түсінен аударып тастауға әрекеттенуде. Ал бұл сәтте Амарим болса бейбіттің ашық қалған түсінің бәріне соққы жұмсауға тырысып бағуда. Ардақ, мұндай сәттерде көбінше қорғанып жатқан кезде қарсыластың әрбір тиген соққысы адамның күшін азайтады ғой, солай емес пе? Әрине, қорғанысы өте жақсы, қорғанысы бейбіттің, бірақ соққы алмауға тырысу керек. Өйткені ол бізге жай көрінгенімен ол соққылардың барлығы әсері үлкен. Бірақ енді бейбіт өте жақсы қорғануда, анау айтқандай бір қауіпті соққы жоқ бұл жерде. Күші өте, физикалық тұрғыдан өте басым Амарим, өйткені бейбіттің өзі де күресті жақсы меңгерген. Грек-рим күресімен күрескен кезінде еркін күреспен күрескен, бірақ соның өзіне қарамастан Амаримнің күрестен тәжірибесі өте жоғары екенін дәлелдеуде. Тіпті бейбітке ешқандай мүмкіндік бере қоятын емес. Қазір еңсесін тіктеп алған сәтте бейбіт тіпті тек қана қорғанып жатыр, қарсыластың соққы жұмсауына ғана мүмкіндік жасатпай жатыр. Демек бұл жерде әйтеуір бір әдіспен бейбіт қазір сытылып кетсе әлдеқайда жақсы болатын еді. Көрдіңіз бе, міне жақсы, өте жақсы. Қарсыластың сәл босаңсыған сәтін пайдаланды, қайта өзі басымдыққа ие болды. Енді шіркін, қазір бейбіт бойын тіктеп үлгерсе дүние кезек деген осы ғой. Шында диірменнің тасындай жыр айналған дүние дейді жаңа ғана бейбітіміздің Бруно Амаримнің талауына түсіп қалғанын көргеннен кейін, керісінше қазір дереу айбарланып айдыннан шыға келдік. Өйткені бейбіт Бруноның өзінің қолын тізесімен басам деген сәтінде
стил билгөрд стилп кана коймай, азыр түшүнө чыгып да үлгөрдү. Энди шунда да карсыластын күчүн азайта түшүү үчүн, чамасын азайта түшүү үчүн аздап болсо да, акырын болсо да сокку жумсай берүүгө тийиз. Азыр Бруно Бейбиттин оң колун байлап үлгөргөн экен. Азыр алкымынан итерип туруп Бейбит бул косодон босап кетти. Энди мына өзүнө басына сокку жумсалуу мүмкүн экендигин билип корганып да үлгөрүп жатыр. Демек шунда да бул жерде жеңистин бир килти жакшы коргонсо экенин түшүнгөн сыяктуу. Энди мине урматтуу көрөрмөндөр, Бейбит жакшы басымдыкка ээ болгон сетте гонгтун кагылганы өкүнүчтүү так болуптур. Дегенмен тың Бейбит, тың, өтө тың. Урматтуу көрөрмөндөр, бул жерде Ардак мен өзүм бетипти өзүң өзүң келе алмай отурганың айкын аңгарылат. Калай дегенде де Бауырдын аты Бауыр. Дегенмен Бейбиттин соңгу раундтун соңгу сетиндеги кыймылы көңүлгө үмүт уялат да. Канчалыкты бул карсыласынын астында жатканына карамастан сытылып гана койгон жок. Ары карай сол шынтактын соккулары менен карсыласын таптоор эсеңгертип тастап, типтен экөөнүн гонгко көнбөй төбөлөшүп кететинде ыңгайы байкалды. Бирок дегенмен жарыстын аты жарыс, эмоцияны дер кезинде тежей билүүгө тийиз. Мине Бейбитке айтылып жаткан кеңести де көрдүңүздөр. Аяк менен жакшы жумуш ите дейди. Я карсыласты түгөл зерттеп алгандыгында я сездиң дейди. Я шында да көрүп алды го бул жерде. Шында да карсыластын кандай эндиги сәтте кандай кыймыл жасайтынын алдын ала сезип алган өтө жакшы. Булай карасаң Ардак Бейбиттин бою да булай денесинин күчү де мына карсыласына караганда алды кайда аздау көрүнөт да. Бирок дегенмен бул жерде салмак тең болгондуктан көзү алдамчы көрүнүш го мунун баары, э? Сырткы көрүнүш энди алдамчы көрүнүш, өйткени ал сиздин жаңагы болтук булчугеттериңиз менен керемет денеңиз пайда бермөө мүмкүн. Бирок баарлыгы ички рухка, ички күчкө байланыштуу. Мынакей. Ай тамаша, калай уруп түшүрдүк азыр Бейбит. Осуган дейинки 8 кездешүүнүн эч кайсында дал осулай уруп түшүргөн эч ким болмаган да. Тамаша, тамаша. Бейбит басымдык одун ары өдөтө түшүүдө, улгайта түшүүдө соккулар санын. Ай чиркин ай, калай адем уруп түшүрдү. Бул жерде Бейбиттен Бауырга умтулатын кауп күтүп турган сыяктуу болгон Бруно. Сондуктан да туура деген соккудан кадимкидей шалкалап кулап түштү. Бейбиттин соккусунун канчалыкты тегеүрүндө күчтүү экендигин осудан ага аңгара берүүгө болотун чыгар. Ал бул дал осундай чөкөлөгөн сеттерде Бейбит карсыласына эсе бермей, кадимкидей мүмкүндүк бермей уратынын биз көрдүк. Бирок бул жерде Бруно байкадыңыздар ма, Бейбиттин эки колун байлап алууга тырышып жатыр. Сондуктан да Бейбит жаңагыдай чиркин билек менен шынтак менен сокку жумсаса алды кайда тийимдүү болотун эди. Бруно да азыр сытылып кетүүгө тырышып багып жатыр. Нагыз чемпиондорго ылайык белдесүү экендиги, жекпе жек экендиги андыгайлап көзгө өрүп тур. Я шында да элдин намысына түшкөн сәтте эчтеңеге карамай барын салган дурус. Бейбит бул жерде карсыласын туруп кетүүнө мүмкүндүк берип жаткан сыяктуу. Ал Амарин болсо шында да жаңагы соккудан таптоор эсеңгиреп калганы байкалат. Энди өзүн өзү келе алам, келтирмей соккулоо керек менимче. Бейбиттин тик соккуларынан калай дегенде да сескенип калды бразилиялык спортчу. Сондуктан да азыр ал колдон да аяктан да сокку күтүп жүр. Жаңагыдай арын жок, жаңагыдай ойноктап турган кыймыл жок. Мине басын ала качууда Бейбит жаңагы соккусун кайталап көргөн, бирок карсылас жалтарып үлгөрдү. Көзүнүн түсү жытылып кеткен экен. Жана бул жерде Бруно Амарим азыр санга катуу сокку бактады аяк менен. Ошол соккудан абай болуу керек сыяктуу менимче. Созулуп барып сокку жумсоодо бразилиялык да сынап көргөн, жеткен жок. Колун жерге таштап жиберейин десе сол сәтте Бейбиттин соккусу сарт эте калатынын билип тур. Сондуктан да тез колун жыйып алып жатыр бразилиялык оюнчу. Көрдүңүздөр мү, бетин тумшалды. Жана бир сокку сәл кешигип тийгендин өзүндө да оңой болгон жок бразилиялыкка. Энди оң жак бүйүрдү менимче жабык стоого тийиз. Аяк менен азыр эки азамат кайшыласып жатыр. Я жанкүйөрдө демин ичине тартып тына калдык урматтуу көрөрмөндөр. Оңой эмес го калай дегенде да аса үлкөн атак сынга түшүп жатыр. Жана айтып өткөндөй бул атакка кездейсок спортчулар келмейди. Сончалыкты узак жылдар бою рейтинг жинайт. Ай Бейбит азыр айбат сытылды жана аяк менен кандай адем сокку. Бул жерде
бейбіттің қимылы қаншалықты орайлы, ол жатқанда аяқпен шабуылдауға тиіспеді? Бұл жерде ешқандай тәртіп бұзылған жоқ. Өйткені Бруноның тізесі жерге тиместен бейбіт тепті. Ол кунг-фу тұжырымында ол тәсіл болады. Бірақ ортадағы төрешінің оны дұрыс байқамады-ау деймін. Соған байланысты жекпе-жекті тоқтатып тұрған сыңайлы. Бірақ та қазір бұл жердегі Бруноны еркелетіп отырғызып қою дұрыс емес. Оған оны қазір жекпе-жекке шығару керек, немесе онға дейін санап өзінің тиісті жазасын беру керек сияқты. Немесе сары түсті қағаз көрсету керек. Ескерту беру керек. Ескерту беру керек. Иә. Қараңыз, қазір есі ауып қалған Бруно демалып отыр. Бұл жекпе-жектің жалпы айтқан тәртібіне сай емес. Төреші онда неге соншалықты бейжайлық танытып тұр? Кішкене шешімді қимыл жасау керек қой бұл жерде. Байқаңыз ба? Қазір кішкене көз айналып кеткен екен бразилиялық спортшының, яғни бұл тіпті бағанада өздеріңіз көріп өткенде қытайлық спортшылар жатып ап теуіп атты ғой. Ол жерде ештеңе деген жоқ. Иә, иә, иә. Ал енді бейбітке келгенде солай болып қалғаны бәріміз аңтаң болып тұрмыз. Мінекі бейбітте шақыру да кел деп. Міне қарасаңыз, 1 минуттан асып кетті. Әлі отыр демалып. Дегенмен есеңгіреп қалды бразилиялық спортшы. Көрдіңіздер ме? Орнында тік тұра алатын емес, енді-енді ғана өзіне келді. Соншалықты еркіндік бергені шынында да бір адамның ашуында тудырады екен. Ал қазір ауызша бейбітке әлден деп жатыр төреші. Соған қарағанда енді ғана екеуін ортаға шақырды. Иә, бейбіттің қалай дегенде де аяғын ауырсынып тұрғаны білінеді екен. Білінеді екен, ет пен сүйектен жаратылған адам ғой. Сондықтан да бұл жерде бейбіт шынында да жаңағы бір сәтте аяқтан соққы жіберіп алған сәтте ішіміздің қылып ете қалғандығы байқалып тұр. Ай, дегенмен де сол аяқты бейбіттің өзі аяйтын емес қазір. Оң аяқпен тебуде бейбіт. Сол аяғын енді біледі ғой, ауырсынуда. Бұл жерде қарсыласын аяғын ұстатып қойған, бірақ дегенмен де бойын тез жинап үлгерді. Қазір өзін еңсеріп кетуіне еркіндік беріп жатқан жоқ. Көрдіңіздер ме? Тізесі толық жабық тұр, денесін жауып тұр бейбіттің. Сондықтан да қазір қай жақтан соққы жұмсатса да бейбіт оны қарсы алуға дайын. Және көрдіңіздер ме? Сытылып үлгерді. Иә, төбелес дейді. Төреші екі спортшыны қайтадан шешімді қимылдауға шақырып жатыр. Бейбіттің мойнында қайырып алды бұл жерде. Сәл тыныстап алды. Иә, дұрыс дұрыс. Екінші раунд аяқталды. Уақыттың жақындап қалғанын сезсе керек. Қазір бейбіттің бапкерлері де жатып ал деп ақыл кеңес беруде. Бұл аз кем тыныстауға мүмкіндік береді. Жаңағы бір сәтті мүмкін қайталап көрерміз. Сол кезде бейбіттің тек соққы жұмсап қана қоймай. Ай, тамаша. Алғашқы екінші раунд басталған сәттегі тамаша соққы ғой. Осы жерде есеңгіретпе жақсы соқты бейбіт. Ары қарай да мысалы ысылған сәтте өте шешімді қимылдады. Тамаша. Тік ұрып құлату деген бұл енді ердің еріне, жігіттің жігітіне ғана тән қимыл ғой. Бұл керемет соққы әрине Бруноның жағына тиген жоқ. Мына кішкене жоғары көзі мен бетінің тұсына тиген соққы болатын. Тіпті жағынан тиген кезде мүмкін бұл нақты шешім берер ме еді. Мінекей алғашқы раундтағы көріністер. Екінші раунд, иә, құрметті көрермен. Үшінші раунд. Үшінші раунд, иә, бұл шешуші раунд шынында да. Шешуші раунд. Үшінші раунд. Бейбіт қазір аяғын сүртіп алды. Ендеше сәл табанын тайғанақтамау үшін де, таймау үшін де істеп жатқан сөзсіз. Иә, бейбіт тың, Құдайға шүкір деп айтайық. Дайындығы өте қаншалықты аяғын жарақаттап тіпті отырып дайындалса да бейбіттің бұл белдесуге тас түйін дайындықпен шыққан байқау ешқандай да қиын емес. Иә, екі спортшы қайтадан құшақтасты. Жаңағы бір сәттердегі олқы қимылдарға екеуі де бір бірінен кешірім сұрағаны шығар. Ай, жақсы, жақсы. Бейбіттің осы бір күтпеген жерден соққы жұмсайтыны өте жақсы. Жалпы енді ардақ бір құрсақтан шыққан батырсыздар ғой. Былай бір біріңізбен спарринг әріптес болып көресіздер ме осындай сәттерде, осы жарыстың алдында? Әрине күресеміз. Өзім тәжірибемді бөлісем ғой, бауырыммен емдаяйым.
бауыр болғаннан кейін кезінде Қойгелді Батыр аңырақай шайқасында 9 жекпе-жекке шығып әбден шаршап қалжыраған кезде келесі жекпе-жекке інісі Қара Батырды шығарған екен. Сонда Қара Батырдың жеңілетінін білсе де өзінің ел намысы үшін ішке тартып жаңағы сондай бір уайымда тұрғаны көз алдыма менде елестейді. Тура сол сияқты мінекей өзім аршайда тұрсам да бауырым жекпе-жекке шығып атқан сол бір кезіндегі бабалар дәстүрін жалғастығы сияқты. Иә, бүгінгі күннің жекпе-жектерінде дейсіз ғой, бейбіттің қазіргі тағы бір соққысы тамаша өтті. Бұл жерде қаншалықты қорғанса да Амарим осы бір соққыларға ешқандай қайран қала алатын емес. Соған қарағанда бейбіт өте жылдам бағыттап үлгеріп жатыр ғой деймін. Осы соққыларда бір емес екі рет қазір жағынан аса ауыр соққы алып қалды. Байқадыңыздар ма, Амарим жаңағындай емес, әбден аптығы басылған шабуылды да ойланып барып жасайды. Өйткені қарсы шабуылға ұшырап қалуы мүмкін екендігін жақсы біледі. Сондықтан да төрешілердің екінші раундты түгелдей бейбітке бергені оңды дер едік. Ал қазіргі сәтте міне көрдіңіз бе, тіпті Бруно соққысында соңына дейін жасауға қорқақтап жүр. Ұстаса кетсе де алыстан арбасса да бейбіттің шеберлігі бәрібір басым екендігі байқалады. Сонымен Бруно әлде қоян қолтық ұрысқа баруға кірісе алатын емес. Ал бейбіттің соққылары кезек-кезек өтуде және Бруно қазір аяқпен алыстан соққы жұмсаудың өзіне тәптәуір тиімді екендігін байқап қалғандай, бірақ бейбіт бәрібір оған мүмкіндік беріп жатқан жоқ. Ішке кіретін деген ыңғай танытты, яғни тік соққы жасауға тырысқан және қарсыластың тіземен соққан соққысын дереу қайтарып үлгерді. Яғни бейбіт те қорғаныста жақсы жүр деген сөз. Айналып соққы жасайтын ыңғайды бір рет танытты және онысына дәл сол соққымен жауап берді қазір бейбіт. Және біздің бейбіттікі қарсыласқа қарағанда әлдеқайда ұтымды шыққандығы сөзсіз. Әрине тиді тимеді деген екінші әңгіме, бірақ дегенмен бейбіт өте салқынғанда, яғни кез келген соққыға дайын екенін көрсетті және қазір ұстаса кеткен сәтте тізенде орынды орайлы жұмсап үлгерді. Сондықтан да қазір Амарим ары қарай шешімді қимылға бара қоятын емес. Иә, файт жалғастыр, төбелес. Ендеше Амаримнің төрешіге жаутаңдайтын реті жоқ. Иә, бұрышқа тығылған сәтте қазір екеуі де бір бірін ала қоятын емес. Екеуі де тіземен кезек-кезек соққы бағыттап жатыр, бірақ сол соққылар аса бір қорқынышты емес. Қазір жан жерден де теппеуге тырысу керек. Қазір кімнің Амаримнің сол аяғы өте қауіпті жағдайда тұр, байқау керек. Бұл жерде екі спортшы да уақыт өткізіп жатыр дегеннен гөрі бір аңысынаңдық бір орайлы сәтті күтіп тұр десек дұрыс шығар. Ай, бейбіттің баспен бағыттаған соққысын қазір төреші дереу тыйды. Иә, бұл жерде ескерту берілді. Ескерту қаншалықты жөн? Осы ескертуді бағана Бруноға да беретін жөні бар еді, бірақ мінекей дереу біздің спортшымызға беріп жатыр. Иә, бұл жерде бейбіт сәл қызынып та кеткен сияқты, баспен соққы бағыттады және кәдімгі қашайын деген қоянға тәйт төген соң не сөрім деген сияқты әшейін бір ілік іздеп тұрған Амаримді дереу қаша кетті. Сөйтіп өзінің бір аса бір зәбір көрген образын сомдап үлгерді былайша айтқанда. Бұл ескерту әрине бейбітке қызмет етпейді, кері қызмет етеді. Сондықтан да бейбіт енді шешімді қимылдауға тиіс. Раундтар көрсеткіші бойынша кімнің алымды болғандығын төрешілер анықтайды әрине. Дегенмен де бірақ біз бейбіттің осы үшінші раундта да белсене қимылдағанын қалайтын едік. Қайта-қайта екеуі бұрышқа тығылады. Бұл жерде көтеріп тастады. Иә, Амаримнің барын салғанын көріп отырсыздар, тіпті айғайлап барып тастады. Бірақ дегенмен де бейбіт бұл жерде бойын тез жинап үлгерді. Жаңағындай торға аяғын тіреп айналып кетуге тырысқанмен әрекет іске асқан жоқ. Дегенмен де ардақ, бұл бейбіт бауырымыздың сол аяғының ісіп тұрғаны бәрібір көрінеді екен. Енді біз
Сонымен 3-ші раунд аяқталды, құрметті көрермендер. Бруно Амарим өзінің жеңісіне аса сенімді сияқты, тіпті қолын әлде түсіре қоятын емес. Ал бейбіт болса аса салқынғандылық танытуда. Төрешілер қандай шешім қабылдайды? Бұл бір жанды шүберекке түйген сәт болған шығар шынында да. Былай қарасаңыз, 1-2 раундтарда бейбіт аса басым ойнады, тіпті қарсыласын түгіріп құлатып түскенде жағдай болды. 3-ші раунд шығыс жағдайда өтті. Төрешінің бірақ бұл жерде бейбітке ескерту беру ғана кішкене біздің ұпайымызды кеміткен сияқты. Бейбітке Жанқош көмектесіп жатыр. Жанқош тұрар. Біздің кәсіпқой бокстағы тағы бір үлкен үмітіміз. Екі жақта талас тудырғандықтан қазір тағы бір раунд, экстра раунд. 3 минут уақыт беріледі. 3 минут уақыт беріледі. Жекпе-жек ары қарай жалғасады. Міне, көріп отырғандарыңыздай, құрметті көрермендер, яғни 3 минутта алдағы берілетін 3 минутта не бүк, не шік жасау керек жағдайда. Ендеше жанкүйерлер аса күткендей, бейбіт барын салып чемпиондық атақты өзіміздің елде қалдырады деген сөз деп сенейік шындығында. Тіпті аса сенімді айтып отырғандығының да себебі бар шығар, өйткені бейбіттің қимылы қанша дегенмен қарсыласына қарағанда әлдеқайда орайлы, алымды, мықты көрінді. Беріспей батыр бабам армандаған, арман күні ел жұртыма жалғандаман. Қолдай гөр ұланымды о тәңірім, қолдай гөр ұрпанды, батыр бабам! Иә, Болат Әбділмановты жанкүйерлерді қыздыра түсуде, құрметті көрермендер. Ал бас төреші қазір екі спортшыны ортаға шақырды, демек қосымша экстра раунд, құрметті көрермендер. Жеңімпазды толық анықтайды, қалай дегенде де мұхит асып келген. Мұхит асып келген бразилиялық қалай дегенде де алғаш қарқынан әлде қайда айырылып қалғандығын көріп отырмыз. Сонымен дайындық пысықталды, ендеше соңғы сәттер, соңғы шешуші сәттер, құрметті көрермендер. Бірден соққы жұмсады бейбіт, өте жақсы. Көпелей бастады, өте жақсы. Жаңағы өзін көтеріп шыққаннан кейін бейбітте қарсыластың былай күрес өнерінде тәптәуір алымы бар екендігін байқаған сияқты, сондықтан да қазір алыстан шабуылдауға көшті. Бұл өте дұрыс. Басын алып қашып жүр қазір. Бейбіт керісінше міне енді аяққа ұмтылды. Өте жақсы. Көтеріп шығудың мүмкіндігі болған жоқ, дегенмен де бұрышқа тақап алды қазір. Шағымдана бастады. Бұрын ішінде де жекпе-жектің сәнін кетіріп жатыр. Осыған дейін неше рет соншалықты баланың қимылын істегенін көрген едік. Қазір тіпті шектен шығып бара жатқан сияқты. Ешқандай қарсы әрекет істеуге мүмкіндік жоқ Амаримнің. Иә, қимылда дейді қазір төреші. Бейбіт енді көрдіңіз бе? Шын тізенің қимылын іске қосты. Дәл соны қарсыласта істеп көрген болатын, бірақ бұл жерде қайсысыныкі аса тиімді деп нақты айту қиындау. Айналдырып түсіре ала ма бейбіт? Бір аңысынан тұрған сияқты, қазір екеуі тіпті міне көрдіңіз бе, аяқты тепкілеп жатыр. Аяқ тепкілесе тіпті біздің өзімізді тепкілегендей әсер деп отырмыз, қалай дегенде де. Ал қысылған сәтте Амарим қазір соққыда қолмен де жұмсауға тырысып жатыр. Аяғын тартып жатыр бейбіт, көрдіңіздер ме? Кішкене қорғаншақтай түсуде. Ол қалай дегенде де аяқтың шытынауы оңай емес, оның үстіне бүкіл салмақ түсетін толықтың осындай кәдігі бар болса, ол біздің азаматқа қаншалықты ауыр жүк болып тұрғанын шамалап болса да сезінеміз. Иә, айналып кетші дейді. Бұл жерде айналып кету әрине оңай емес. Тағы да аяқты тепкілеуде Амарим. Мұндай әдіске демек мүмкіндік берілетін болып тұр ғой, ешкім шектемейтін болып тұр ғой, иә. Сондықтан да біз бейбіттің бұл жерде бір қайран істегенін қалаймыз. Бейбіт бір аңысын күтіп тұр шіркін деп. Бір минут қана уақыт қалды. Ендеше
иә, енді шынды да шегінетін жер жоқ. Барын салуға тиіс екі спортшы да. Қазір тіпті бразилиялық спортшы шаптың ортасынан қол жүгіртіп алған сияқты. Бұл да кішкене өріс көлдеу қимыл болып көрінеді екен. Бейбіт сытылды. Сытылды енді. Жоқ, жоқ. Тағы да мүмкіндік берер емес. Және өзі айналдырып алды. Енді тіземен әдемі соққы. Тіземен өте жақсы соққы. Өзі айналып кетер ме? Жоқ, жоқ, жоқ. Бейбіт тез арада еңсесін тінеп үлгерді. Тіземнің соққысы. Тіземнің соққысы кімге? Ай, жақсы, жақсы. Бейбіт өзі қайта астыға түсіп қалды. Бірақ негізі айналдырып түсірген қимыл өте ыңғайлы, өте орайлы болған болатын. Әрекет бейбіт жақта, бұл жақта. Мінекей, раунд аяқталды. Алдыңғы соққылар дәл тиді. Одан кейін жығу әрекеті бейбіт тарапынан болды. Сондықтан қазір төрешілердің шешімі күтеміз. Көрермендер, бейбіттің тілеулестері. Батырды ортаға алып жатыр, дегенмен бейбіт қанша дегенмен аяғын ауырсынып тұрған сияқты. Өздеріңіз байқағандай, жоқ, сыр алдырған жоқ азамат. Ендеше, қазір бәрі төрешілердің шешіміне байланысты деген сөз. Иә, бұл жерде жан жерінде де соққы тиіп кеткен сияқты бейбіттің. Бірақ оған алаңдайтын рет жоқ, өйткені ел намысы сынға түсіп жатыр. Иә, міне, Ермахан Ыбырайым, олимпиада чемпионы Ермахан Ыбырайымның да ортаға шыққанын көрдіңіздер. Демек, қазір чемпионды марапаттайтын дәл осы чемпион болса керек, құрметті көрермендер. Асыға күтейік. Бейбіттің қазір қолғабы да шешіліп алынды. Енді жеңімпаз кім? Асыға күтетін сәт. Жанымызды шүберекке түйетін сәт, құрметті көрермендер. Амаримнің қимылы білінбейді. Ол қайда? Иә, құрметті көрермендер. Алаңның ортасында ойқастап жүрген бейбітті ғана көріп отырмыз. Төрешілер шешімі ұзақ болатын сияқты, ал бразилиялық жерде қазақ жанкүйерлерімен тіпті селфилетте жатқандығын көріп отырсыздар. Дегенмен бірден айтайық, үшінші раундтағы бейбіттің ескертуі ғана сәл сынын бұзып тұр. Бүгінгі жекпе-жектің әйтпесе бейбіт түгелдей осы жекпе-жектің барысында түгелдей басым болды. Түгелдей басым болды. Қарсыласын тіпті тігіріп құлатып түсірген де кезі болды. Сондықтан да чемпиондық атақ бейбітке әбден лайық. Бейбіт чемпиондық атаққа әбден лайық деп кесімді айтсақ та болады. Жаңа ғана әлем чемпионы атанған біздің бауырымыз осының алдындағыны Қазыбек Әшімов. Иә, Қазыбек Әшімов те бейбітке сөз көмегін беруде. Ендеше еңсе түсіре қоятын рет жоқ. Сидней олимпиадасының 71 келі салмақ дәрежесіндегі чемпионы Ермахан Ыбырайымов та дәл сол Сидней төрінде соңғы секундтарда қатарынан екі соққы жіберіп Марин Симеонды тұқыртқан болатын. Ендеше сол бір жеңісті жолда бейбіт те бүгін соңғы шешуші қимылмен, яғни бойынан асырып лақтырумен жеңіп алды деп санаймыз. Бұл ойымыздың дұрыс екендігіне күмәнсіз қараймыз. Ендеше төрешілердің шешімі біздің шешіммен қаншалықты қабысады көрейік. Иә, онда тоғыз бірінші төреші. 9-da 10. Judge number 3. 9-10. The winner's the blue corner. 9-da 10. Құрметті көрермендер, бұл жерде бейбіт Назаров әлем чемпионы. Иә, 9-da 10, 10-da 9, 9-da 10, 9-da 10. Бейбіттің рингке екінші рет көтерілгенін білесіздер. Сондықтан да екінші, үшінші төрешілердің бейбіттің жеңісін белгілеген жаңа ғана естідік. 9-da 10, 9-da 10. Яғни бейбіт Назаров өзінің спорттық ғұмырында екінші рет әлем чемпионы атанды. Бұл жерде ол Кунлун файт жүйесі бойынша, тұжырымы бойынша әлем чемпионы атанды. Қазақ тапаны деген батырымыз осылайша жұрттың сенімін, қазақтың сенімін ақтатпай аламыз. Алтын бауырым бұл үшін қаншама тер төкті, қаншама қиындықтан өтті, екі жылдық үзіліс болды, белін ауыртты.
Мінекі, бүгінгі таңда Жапониядан кейінгі Америкада болды, өткенде жекпе-жек отана Жапонияда жеңіске жетті. Мінекі Қазақстанда өзінің көрермендерінің алдында тағы да бейбіт қуантып тастады барлығымызды. Сондықтан мұндай жеңістер әлі де жалғасын табады. Осы бүгінгі спортшылар Нұржан, Қазбек, бейбіт, Асқар сияқты спортшылар аман болса, әлі де талай байрақты бәсекелерде ел намысын көтереді, ел намысын әлемге танытады деген сенімдеміз. Міне жеңімпазға кубок табыс етілді, сондай ақ қазір алтын белбеуде ұсынылатын болады. Бұл Назаровтар отбасындағы 5-ші алтын белбеу, яғни 5 құрлық осы біздің батыр жігіттерге басын иіп тұр деп айтсақ артық емес шығар. Қазір жаңа чемпион алтын белбеудің иегері Бейбіт Назаровқа. Үлкен рахмет айтамын. Спортсүйер қауым, менің жанкүйерлерім, сіздерге алғысым шексіз. Сіздердің балаларыңыз қауым болды. Алла разы болсын.